1991 жылы дүние есігін ашқан нәрестелер бүгінде нағыз тепсе темір үзетін атпалдай азаматтар. Егеменді ел құрдастары Қазақстан тарихы басталған тұста туылғандарына мақтанышпен қарайды. Арнамызда бастау алған тәуелсіздіктің төл құрдасы Айдарының бүгінгі кейіпкері өмірін әскери қызметке арнаған Ербол Қарымсақов. Ербол Қарымсақов Қазақстан Республикасы тәуелсіздігі күніне 3 апта қалған уақытта дүниеге келген. Еліміздің солтүстік өңірінде дүниеге келіп, Петропавл қаласындағы жоғарғы әскери оқу орнын тәмамдаған соң Павлодарға жіберілген екен. Мұнда көшіп келгеніне 7 жыл болыпты. Я люблю свою родину, я патриот своей страны. Мен отанымды жақсы көремін. Мен Қазақстан Республикасының патриотымын. Мен отан қорғаушысы болғандықтан, тәуелсіздік күні мен үшін өте ыстық мереке. Мен әлеуметтік қауіпсіздікті қамтамасыз етемін. Біздер ұлттық гвардияның әскери қызметкерлері еліміз бен халқымызды қорғаймыз. И наш народ. Қазіргі уақытта Ербол жауынгерлік дайындық бөлімінің бастығы әрі капитан атағына ие. Ол өз жұмысының өте маңызды екендігін айтады. Әскери жауынгершілікке дайын ер адам әр дайым отанын қорғай алады дейді тәуелсіздік құрдасы. Мерзімді әскери қызметкерлер әрдайым жақсы дайындықтан өткен. Олар кез келген уақытта қызметін атқаруға дайын тұрады. Қызмет барысында жігіттер туындаған қиындықтарды шешу үшін өз біліктілігін қолдана алатынына сенімдімін. Применить свои навыки. Ербол Қарымсақов 29 жаста, бүгінде шаңырақ көтеріп, екі бала тәрбиелеп отыр. Мөлдір Құрымбай, Ринат Абдулкаюмов, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат.